алматы орталық мешітінің азан кейсет сайты ұсынады ассалямуғалейкум уа рахматуллахи уа құрметті бауырлар құрметті жамағат ә, біз сіздермен алла нәсіп етсе келесі апталарда ә, рамазан айынан алдын тоқтаған Риады салиха сабағын жалғастыратын боламыз бүгін де негізі риаду салихин сабағын өту керек болатын бағдарлама бойынша өтуіміз керек еді бірақ ә, біз рамазанда ғайбат тақырыбын бастаған едік ә, сол тақырыптың соңғы бөлімі қалған ә, сол бөлімді сіздермен иншалла бүгін үйреніп ә, ғайбат тақырыбына қатысты бірнеше мәселелер қалған соны қарастырып одан кен алла едсе, келесі аптадан бастап ә, риаду салихин кітабын әрі қарай үйренетін боламыз біз өткен дәрсімізде ғайбатқа қатысты ғайбаттан қалай арыламыз деген мәселені қарастырған болатынбыз имам абу хамедл ғазали және басқа да ғұламалар кітаптарында ғайбаттан арылудың ә, негізгі екі жолын айтады бірінші жолы бұл ғайбаттың зиянын білу үйрену және соны сезіну ғайбат бұл адамның ақысына кіру пенденің ақысына кіру ә, егер сіз бір пендені ғайбаттасаңыз ертең алла тағаланың алдына барған кезде ол пенде кешірмейінше алла тағала сізді кешірмейді егер күнә тек қана сізбен бен алланың арасындағы күнә болатын болса онда алла тағала кешіреді ал пенденің ақына, ақысына кірген кезіңізде алла тағала оны пендеге қалдырып қояды осы жағын жақсылап біліп ертең сауапқа мұқтаж болған кезіңізде сауабыңызды таратып беру қаупі төнетіндігін жақсылап үйренуіңіз керек білуіңіз керек сезінуіңіз керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде келген әлгі ә, таудай сауаппен кел, бірақ адамдарға таратып беріп соңында олардың күнәсін арқалап тозаққа кететін адамдардан болып қалмау керек ә, сол үшін жалпы әне, ғайбаттың қаншалықты дініңізге зиян екендігін білу арқылы және одан кейін ә, екіншісі ғайбатқа себеп болып жатқан нәрселерді қарастыру яғни мен не үшін оны ғайбаттап жатырмын бекерден бекерге ғайбаттап жатқан жоқсыз бекерден бекерге оны жамандап жатқан жоқсыз жамандауыңызға себеп болып жатқан нәрсе бар ол сіздің көре алмауыңыз немесе достарыңыздың көңіліне қарау немесе бағанағы әзілдесу немесе тағы да басқа да осындай бір себептер бар әр себебіне жеке тоқталып себебін қарастырып егер біреуді көре алмағандықтан немесе жек көргендіктен немесе тағы да басқа бір себептермен болып жатса ол кезде сол себептермен айналысу керек болады және одан кейін имамдарымыз тағы бір жақсы ә, жолды айтады ол өзіңізді жазалау өзіңізді жазалау яғни сіз ант егер мен пәленшені ә, жалпы адамдарды ғайбаттайтын болсам өзімнің бауырларымды ғайбаттайтын болсам онда ә, мысалы мың теңге садақа деп ант ішетін болсаңыз онда біреуді ғайбаттайтын кезде сол қалтаңыздан шығатын ақшаны ойлайсыз яғни бір рет бересіз ертең ғайбаттап қоясыз да тағы да бересіз Соңында, яғни ақша беруге қиналасыз қайта қайта ақша тарата беруге ақша, садақа бере беруге сол себепті біреуді ғайбаттайтын кезде сол антыңыз есіңізге түседі ә, сол себепті ғайбаттан құтыласыз яғни осы жалпы үш жолын ә, имамдарымыз айтып кетеді тағы да басқа да бір жолдары болатын болса оны да жалпы тиімді жолдары болатын болса онда қарастыруға болады енді келесі мәселе бұл тахримул ғийбати біл су деді қадейді яғни жүректің ғайбатының харамдығы деді. ғайбат айту біреуді жамандау бұл тек қана тілмен болмайды жүрекпен де болады су бұны яғни бір адам жайында жаман пікірде жаман ойда болу деді. имам ғазали рахмаулла яғни біреу жайында жаман сөз айту қандай харам іс болса

бауырыңыз жайында жаман сөзді яғни өзіңізге де сөйлеуге болмайды дейді өзіңізге сөйлеуге болмайды деген сөз не яғни бағанағы жүрегіңізге ол жайында жаман пікірді қабылдауға болмайды дейді өйткені Ө, сіз жаман пікір бір, яғни пікірлеп жатқан кезде бір нәрсені бір өзіңізбен сөйлескен сияқтысыз е ол анандай ғой ол мынандай ғой деген ойлар басыңызда кетіп жатқан кезде былайша айтқанда сіз өзіңізге сөйлеп жатырсыз енді біреуге біреуді ғайбаттап сөйлеу жаман айтуға болмағандай артынан сөйлеуге сол секілді өзіңізге де біреуді жамандауға болмайды яғни ол жайында жаман пікірді жүрегіңізге кіргізіп ол ондай ғой оның істеп жатқан ісі рия ғой негізі ниеті дұрыс емес қой тағы да басқа қой деген секілді сондай бір жаман ойларды бауырыңызға қатысты кіргізуіңізге болмайды бұны ғұламаларымыз не дейді бұл жүрекпен жасалған ғайбат деді жүрекпен жасалған яғни оймен пікірмен жасалған ғайбат біреу жайында жаман айтуға болмайды басқа біреулерге сол секілді өзіңізге де біреу жайында жаман сөз айтуға болмайды яғни жүрегіңізге сол жайында жаман пікірді қабылдауға болмайды ал енді жаман пікір келіп қалады кейде бағанағы шайтан келіп сондай бір ой салып қалады түртіп қалады ондай кезде имам ғазали айтады онда алла тағала оны кешіреді деді ары қарай бастысы соны жүрегіңізге кіргізіп алмауыңыз керек яғни жүрегіңізге әлгі жаман пікір бауырыңыз жайында орнығып қалмау керек егер орнығып қалатын болса сол жаман пікірді сіз қабылдап әрі қарай сол жайында сол бауырыңыз жайында пікіріңіз өзгеретін болса бауырыңызға қатысты ә, түрлі жаман ойда болатын болсаңыз демек сіз әлгі шайтанның салған ойын азғыруын қабылдаған болып табыласыз сол үшін де яғни бірінші ә, шайтанның салған ойы егер сіз жоқ астағфириллах ондай емес ол менің бауырым ол жайында жаман ойлауыма болмайды деп ары қарай итеріп тастасаңыз онда бірінші кірген ой ол кешірімді ал егер жүрегіңізге орнығып қалатын болса ары қарай пікіріңіз өзгеретін болса онда ол харам болып табылады алла субханала тағала Су құран кәрімде айтадыуа иман келтіргендер көптеген жаман ойлардан пікірлерден жалпы күмәндардан сақ болыңдар күмәндардың кейбіреуі тіпті күнә дейді яғни ә, күнә күмән болады кейін ары қарай сол күмәнді сіз қабылдап бауырыңыз жайында жаман пікірге кетесіз одан кейін ол пікірді ә, жүрегіңізде күмәнді дәлелдеу үшін бауырыңызды аңдып артынан тыңшылыққа салынасыз яғни осы жаман пікірдің өзі қаншалықты сізді күнәларға итермелейді бұның харам болу себебі дейді өйткені ә, адамдардың ойындағы нәрсені алла тағала ғана біледі адамдардың ниетін алла тағала біледі сол үшін сіз бір адам бір нәрсе айтса немесе нәрсе істесе ол жайында жаман ойға кетуіңізге болмайды е, оның негізі ниеті дұрыс емес ол алла разылығы үшін, үшін істеп жатқан жоқ оның ниеті рия ол негізі бағанағы ә, бір дұрыс емес адам деген секілді себептен себепсіз осындай бір жаман ойларға баруға болмайды өйткені жүректегі адамның ә, нені қалап тұрғандығы оның ниеті бір аллаға мәлім сіз білмейсіз сіз білмейсіз сол үшін де ә, имамдарымыз айтады біреуді нақты көзіңмен көрмесең немесе ба, нақты естімесең сенімді адамдардан және оның айтқан сөзі де бағана нақты ешқандай бір ә, дұрыстап алуға болмайтын ақтап алуға болмайтын ба, дұрыс тәпсірлеп алуға яғни дұрыс ә, түсіндіруге келмейтін сондай бір сөздері болатын болса немесе біз сіз бір нақты ісін харам ісін көрсеңіз ә, ондай кезде яғни бұл сондай екен немесе солай істейді екен деген секілді ойға барсаңыз болады ал көзіңізбен нәрсе көрген жоқсыз құлағыңызбен нәрсе естіген жоқсыз ол сізге айтып тұрған жоқ мен мынаны рия ниетімен істеп тұрмын немесе менің бұл жердегі ойым ә, басқаша деген секілді нәрсені айтып тұрған жоқ енді неге онда сіз жаман ойға барасыз Еш нәрсе көріп тұрған жоқсыз жаман ойға жаман пікірге баруға сізге ешқандай бір себеп жоқ неге жаман ойға барып жатрсыз ондай кезде демек сізге шайтан ол ойды салып жатыр шайтан ол ойды салып жатыр ал шайтанның салған ойын мүлдем қабылдауға болмайды неге өткені, шайтан ең үлкен күнәһар ең үлкен алла тағалаға қарсы келген былайша айтқанда әне, кәпірлердің ең үлкені ең үлкен басшысы ол пасықтардың пасығы қалайша сіз ол пасықтың сізге тастап жатқан ойын азғырып жатқан бағанағы азғыруын қабылдайсыз алла субханала тағала құран кәрімдеуа иман келтіргендер егер бір пасық сендерге хабар жеткізсеу оның анық қанығына жетіңдер деді анық қанығына жетіңдер яғни бірден оның хабарын жеткізген хабарын жеткізген мәліметін қабылдамаңдар деді ал енді сіз ол бауырыңыз жайында ешқандай бір жаман нәрсе көрген жоқсыз сенімді адамдардан а бір сенімді мәлімет естіген жоқсыз өзі сізге еш нәрсе айтқан жоқ ондай болатын болса сіздің жүрегіңізге келіп жатқан жаман ой қайдан келіп жатыр демек шайтаннан шайтаннан келіп жатыр ал шайтан болса пасықтардың үлкені алла тағала егер бір пасық хабар алып келсе сендерге бір хабар жеткізсе оның анық қанығына жетіңдер деді анық қанығына жетпестен оны бірден қабылдау харам болып табылады демек ә, шайтанның сізге салып жатқан ойын қабылдау харам фәл яжузу тасу иблис ешқашан іблісті растауға болмайды ә, имамдарымыз айтады ғоннус, сәу, мәл. енді ә, жаман пікір мысалы адамның ә, дүниесі біреудің дүниесі сізге қалай халал болады тура солай сондай жолмен халал болу керек дейді яғни ол ана көру немесе нақты хабар ондай болмаса онда әлгі шайтанның сізге тастаған ойын сіз кері итеріп тастауыңыз керек оны ешқашан қабылдамауыңыз керек ал енді істеген ісін істеген ісін жақсы жаққа ә, бұрып жақсы жағынан түсіндіруге болатын болса немесе жаман жағынан түсіндіруге болатын болса онда жақсы жағынан оны қабылдау керек е, оның ойы жақсы ғой былай істемекші ғой деген секілді осындай жақсы ойда болу керек неге өйткені мұсылман бауырыңыз жайында сіз негізінде жақсы пікірде жақсы ойда болуыңыз керек басқа ойға өту үшін нақты сенімді бір нәрсе болу керек яғни көруіңіз керек немесе сенімді хабар болу керек немесе өзі айту керек өйткені бағанағы дуухада яғни мойындау куәлардың ең үлкені мырзасы дейді өзі мойындап тұрса немесе нақты көріп тұрсаңыз немесе сенімді хабар келіп тұрса ондай кезде е мынандай екен ғой деп ойыңызды өзгертесіз одан басқа жолмен ойды өзгертуге болмайды ал енді ісі ә, бағанағы тми тәууелдеді арабтар яғни тәуел жасауға келетін былай да түсіндіруге болатын былай да түсіндіруге болатын болса онда оны жақсы жағына қарай бұрыпқ жақсы, ә, жақсы жағынан қабылдауыңыз керек одан кейін ә, имамдарымыз осы бағанағы шайтанның сіздің жүрегіңізге салатын пікірімен күресуге қатысты мынандай бір жақсы нәрсені айтады егер бауырыңыз жайында жаман пікірге кетіп қалып жатсаңыз мысалы өзіңіз жақтырмайсыз не үшін жақтырмайтыныңызды өзіңіз білмейсіз сізге ешнәрсе істеген жоқ бір жақсы нәрсе істеді сіз оны жаман жағынан қабылдап жатсыз. оның ниетіне күмән келтіріп жатсыз күмәнданып жатсыз немесе тағы да басқа да сондай ол бауырыңыз жайында жаман ойға кетіп жатсаңыз имамдарымыз айтады ондай кезде, фи лаху ондай кезде ол бауырыңыз жайында бағанағы жақсы пікірде болып оған дұға жасауыңыз керек деді оған дұға жасауыңыз керек О, о, алла тағала мен әлге бауырым жайында себептен себепсіз жаман пікірге жаман ойға кетіп қалдым сол үшін оның күнәсін кешір оны хидаятқа баста жанына малына отбасына береке бер бағанағы ісін оңда деп осылай дұға жасайтын болсаңыз бұл ісіңіз шайтанды ашуландырады шайтанды ашуландырады шайтанға ұнамайды сіз бауырыңызға дұға жасасаңыз ол дұғаңыз қабыл болады алла тағала сізге де тура сондай жақсылықты нәсіп етеді шайтанға бұл нәрсе ұнамайды сол себепті шайтан мен бұған бір жаман пікір салсам қазір қайтадан бауырына дұға жасап кетеді бұл деп сізге жаман ойды салмайды дейді сізге жаман ойды салмайды неге өткені? шайтан ол ойды қабылдамайтыныңызды білет. керісінше тағы да көбірек сауап амал істеп кететініңізді білет. сол себептен бұған ондай ө, түрлі жаман ойларды салмай ақ қояйын бұл оны ө, жақсы жағына қарай аа дұрыс игеріп кетеді ө, дұрыс пайдаланып кетеді одан да ө, дұға жасамай ақ жүре берсін ең болмағанда деген секілді осындай бір ойда болады сол үшін сізді мазаламайды және одан кейін Ә, имамдарымыз мынандай бір нәрсені айтады егер бір бауырыңның кемшілігін көріп қалсаң дейді кемшілігін көзіңмен көріп қалдың ондай кезде шайтан тағы да сені азғырып ғайбатқа түсірмеу керек дейді керісінше яғни бірінші, бірінші бірден ғайбаттап қоймау керек керісінше фансаху фиссир фансаху фиссир яғни жеке шығарып алып оны, оған үгіт насихатыңызды айтуыңыз керек арабтарда насиха және фадиха деген сөз бар насиха деген жанашырлық таныту фадиха деген біреуді масқаралау масқарасын шығару әшкерелеу егер сіз жұрттың алдында оны үгіттейтін болсаңыз оған насихат айтатын болсаңыз онда сіз оны масқара қылып жатырсыз яғни оны әшкерелеп жатырсыз ал егер жеке шығарып алып айтатын болсаңыз онда сіз керісінше оған өзіңіздің жанашырлығыңызды көрсетіп жатысыз және ә, сол жеке шығарып айтқан насихатыңыз сіз бен әлгі бауырыңыздың арасында сыр болып қалу керек бауырым мандай нәрсені істеп қойды енді бауырым ғой оны жұрттың алдында ма, ә, масқарасын шығарсам болмайды ғой сөйтіп оны жеке шығарып алып бұл нәрсе болмайды деп айттым деп кейін бір өзіңізді бір керемет тахуа қылып көрсетіп ә, жұрттың алдында айтып жатсаңыз сіз бәрібір оны әшкерелеген болып табыласыз яғни істеген ісіңізді кейін басқара, басқаларға жаятын болсаңыз сіз бір жағынан оны әшкерелеп жатсыз. және екінші жағынан екінші жағынан өзіңізді бір керемет тақуа адам қылып көрсетпекшісіз яғни мен ондай жұрттың көзінше айта салатын адам емеспін мен бауырма жанашырмын сол себепті оны шығарып алып жеке ә, насихат еттім жеке айттым өйткені ол бауырым ғой деп бір түріңді керемет бір тақуа қылып көрсетіп аана мүләйімсіп жұртқа айтып жатсаң бұл әлгі жұрттың алдында әшкерелеген де жаман әшкерелегеннен де жаман нәрсе болып есептеледі неге өйткені бұл жерде сіз бір жағынан әшкерелеп жатырсыз бір жағынан өзіңізді мақтап жатырсыз адамдарға өзіңізді бір керемет тақхуа етіп көрсетпекшісіз яғни бұл жерде екі күнә екі қателік бар сол үшін де бір кемшілігін көріп қалсаңыз біріншіден оны ғайбаттамау керек екіншіден оны оған насихат айту керек және насихат айтқан кезде де ә, имамдарымыз айтады wa wa яғни қуанып тұрып ә, оған насихат айтпа дейді қуанып тұрып оған насихат айтпа не үшін қуанасың О мынаның менің бір кемшілігін көріп қалдым енді бұл менің алдымда кішкене өзін бағанағы өзін кішкене төмен ұстайды артының қуысы екенін біледі менің алдымда бүйтіп секірмейді менің алдымда артық әңгіме айта алмайды жақсы болды бұған бір менде компромат пайда болды осы компроматты керек болса пайдаланамын деген секілді сондай бір оймен қуанып оған насихат айтуға болмайды насихаттауға үгіттеуге болмайды яғни жалпы бауырыңыздың күнә жасағанын бір қателік жасағанын көрген кезде қуанатын болсаңыз онда сіз ол бауырыңызға жанашыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисіндегі өзінің бауырына жақсы көрген нәрсені жақсы көретін адам болмайсыз сіз сіз олардың қатарында емессіз оны анық біліңіз неге өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не деп Сендердің бірің өзіне жақсы көрген нәрсені бауырына жақсы көрмейінше шынайы иман келтірген адам болмайды дейді бола алмайды енді сіз өзіңіз бір қателік істеп адамдар көріп қалса оған қаншалықты қайғырасыз қаншалықты қайғырасыз адамдардың көріп қалғанына қуанасыз ба жоқ қуанбайсыз неге енді бауырыңызды көріп қалсаңыз оған қуанасыз бауырыңыздың қателескенін көрсеңіз қуанасыз ой жақсы болды мынаған да бір компромат менде жиналып қалды так мынаны да тіркеп қояйын мынаған мынандай компромат бар анаға мынандай компромат бар мынаған мынандай компромат бар өкінішке орай сондай іші шіріп кеткен адамдар бар құдай сақтасын бұл адамдардың жүрегі кәдімгідей бағана шіріп кеткен жүрегі лас жүрегі кір адамдар алла тағала ондай жүректен сақтасын сол үшін яғни сіздің алдыңызда ә, кішірейетін болды деп о мен алдымда кішірейетін болды мен кішкене жоғары тұрып оның үстінен қарайтын болдым деп қуануға болмайды біреудің қателігін көріп қалған кезде қуанып тұрып насихат айтуға болмайды және одан кейін дейді бұл жерде насихат айтқан кезде де сіздің ниетіңіз оны күнәдан тыю болу керек оның алдында үлкею үшін емес оның кішіреюі үшін емес сіздің алдыңызда неге өйткені әдетте қателік істеген адам кішірейіп тұрады ол өзін кінәлі сезініп тұрады сіз мына жақтан керемет бұл е бауырым ол дұрыс емес қой олай істегенің құдайдан қорықпайсың ба деп бір рахаттанып тұрасың о рахат дұрыс болды мынаның бір қателігін көріп қалдым мен алдында бұл кішірейіп тұр деп бұл нәрсе негізі алла тағала бұйырған насихат емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұйырған насихат емес өзіңе қалай қайғырсаң солай қайғыруың керек өзіңе бағана өзіңнің қателігіңді адамдардың білуін қаламайсың ба оның да қателігін адамдардың білуін қаламауын керек және соны көріп қалғаныңа қуанбауың керек қуанатын болсаң онда сен бауырыңа шынайы жанашыр қолдардан емессің және одан кейін имамдарымыз айтады тағы бір нәрсені бауырыңыздың сол күнәні тастап кетуі сіздің насихатыңызсыз насихатың ақ насихатыңызсыз ақ болғанын ә, жақсы көруіңіз керек сол сіздің жүрегіңізге жағымдырақ болу керек яғни ә, мен осыны көрмегенде едім иә алла тағала осыны маған көрсетпегеніңде еді мен көрмегенімде еді және мен айтпай өзі бұл нәрсені істемегенде еді деген секілді сізде оған ә, ә, қатысты сондай бір жақсы ой жақсы пікір болу керек егер ой жақсы болды көріп қалдым қолымда бір компромат пайда болды дейтін болсаңыз онда сіз ә, алла тағала бұйырып жатқан бауырыңызға насихат айтушы адам емессіз бұл жерде сіз өзіңізге плюс жинап жатқан адамсыз тек қана сыртқы көрінісіңізде насихат айтып ана жанашырлық танытып жатқан адам сияқты боласыз бірақ ақиқатында олай емес яғни сол үшін де ә, бұл жерде бірінші мәселе егер бауырыңыз жайында жаман пікірде болып қалсаңыз жаман ойға түссеңіз бірінші оған дұға жасауыңыз керек екінші мәселе егер бауырыңыздың бір қателегін көрсеңіз ғайбаттауға асықпаңыз керісінше оған насихат айтыңыз насихатыңыз жеке насихат болу керек яғни бағана өзіңіз екеуіңіздің араңыздағы насихат болу керек одан кейін оған насихат айтқан кезде ішіңізден қуанып тұрып ой жақсы болды деген секілде, яғни оның күнәсін қателігін көріп қалғаныңызға қуанбауыңыз керек және насихаттан ниетіңіз ойыңыз оны күнәден құтқару болу керек алдында өзіңізді жоғарылату емес сондай ақ өзіңізге қалай қайғырсаңыз өзіңіз үшін адамдар сіздің қателігіңізді көріп қалса ол бауырыңыз үшін де солай қайғыруыңыз керек және одан кейін мен соны көрмегенімде еді менің насихатым сызақ бұл жерде өзі осыдан тыйылғандай еді немесе мүлдем істемегенде еді деген секілді сізде ә, жақсы ой болуы керек ол үшін уайымдауыңыз керек егер осы нәрселердің барлығы сіздің бойыңыздан табылып жатса онда имамдарымыз айтады сізге алла тағала сол бауырыңызға ескерткендігіңіз үшін насихаттың уағыздың сауабын береді және бауырыңызға қайғырғаныңыз үшін алла тағала тағы да ә, сізге сауап жазады және ә, оны тура жолға бастағаныңыз үшін тағы да сізге алла тағала сауабын жазады ал егер әлгіндей жаман пікірлер болатын болса онда ә, сіздікі тек қана сыртқы көріністегі насихат болып табылады және сондай ақ яқ... ومن ثمرات سوء الظن التجسس فإن القلب لا يقنع بالظن ويطلب التحقيق بالتجسس وهو أيضا منهي عنه جاني باورنز جايندا جمان ويغا جمان بكرة كيتودن بر جيمس بول التجسس يعني عنده تنشل جسوا الله تعالى قرآن كريم دنيا دا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم وإيمان كيلتر جندر көптеген күмәндардан сақ болыңдар кейбір күмәндар тіпті күнә одан кейін не деді уәлә тәжассасу және біреуді аңдыма деді яғни оның кемшілігін шығарып алу үшін артынан аңдыма тыңшылық жасама деді адам не үшін тыңшылық жасайды не үшін біреуді аңдийды өйткені имамдарымыз айтып жатыр енді сен біреу жайында жаман ойға кеттің енді қолыңда ешқандай дәлел жоқ бірақ ол жайында жаман пікірдесің адамның нәпсісі нені қалайды бұндай кезде енді осы жаман пікірге бір дәлел жинап қойсаң қолыңда бір конкретно бір дәлелің болса нақты ә, сол кезде сен адамдарға ә, былайша айтқанда смело айта аласың барып ой ол мынандай ай, ол мынандай деп айта аласың ал егер нақты дәлелің болмаса ешнәрсе айта алмайсың деп сіздің шайтаныңыз нәпсіңіз ә, онда давай аңдиық дейді іздейік сұрайық бағанағы құлағымыз түрейік қарайық не істеп жүр екен деп ары адам осылай тыңшылыққа кетеді ал бұл да алла тағала тыйым салған нәрселерден. тәжассус ә, ә, дегеніміз не тыңшылық дегеніміз біреуді аңду деген алла тағала адамдарды жасырып қойды ма сол жасырынған нәрсені шығару дейді. жасырынған нәрсені шығару мысалы бір адам бір бауырыңыз түнде барып күнә, жасад. күнә жасады пенделікке салынып күнә жасады оны полицейский ұстап алған жоқ бағанағы карантин ә, кезінде бір күнәға барып ә, тағы да ұсталып қалған жоқ сөйтіп таңертең сіз оның бір жерге барған білдіңіз қай жерге барды екен не істеді екен деп ары қарай іздей бастайсыз алла тағала оны жасырып қойды сіз оны былайша айтқанда ә, алла тағала жасырып қойған жерден әшкере етуге тырысасыз осы тәжассус дейді осы тәжассөз алла тағала бұған да тыйым салған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тіпті бағанағы адамның өзінің отбасына қатысты жаман пікірге жаман пікірде болуына тыйым салған пайғамбарымыз саалам не деді түнделетіп ескертпей келіп үйіңнің есігін қақпа деді сапардасың ба келе жатқан кезде звондап мен келе жатырмын немесе мынанша уақытта қонамын мынандай уақытта қонамын сағат шамамен мысалы аэропорттан әуежайдан үйге келгенше бір сағат өтсе шамамен осы уақытта үйде болып қаламын деген секілді осындай нәрселерді айтып қою керек айтпастан менің рейсім ертең ертең ұшамын деп бүгін түнде ұшып түнде барып есікті қағып бағанағы сюрприз жасап дінімізде бұған тыйым салынған бұл рұқсат емес бұған дініміз тыйым салған пайғамбарымыз саллаллаху алйхи түнделетіп келіп есікті қақпаңдар деген енді бұл жалпы ә, түнде келіп есікті қағуға мүлдем болмайды деген сөз емес яғни ескертпестен келіп ә, есікті қағуға болмайды ал қазіргі кезде мысалы телефон бар WhatsApp бар басқа бар бір ауыз хабарлап қойсаңыз үйіңіздегі а жұбайыңыз жарыңыз сізді күтіп отырады жоқ ә, мен ол жайында жаман ойдамын жаман пікірдемін аңдийын түнделетіп барайын деген секілді бұл нәрселер дінімізде тыйым салынған істерден болып табылады және ол ненің нәтижесі ненің жемісі әлгі жаман пікірдің жаман ойдың егер сіздің жүрегіңізде жаман ой болмаса шайтан салған жаман пікір болмаса онда сіз тыңшылық жасамайсыз онда оның артынан аңдымайсыз бұл дінімізде тыйым салынған істерден болып табылады ал енді ә, келесі мәселе бұл әлу яғни біреуді жамандауға рұқсат болатын жағдайлар қандай уақыттарда рұқсат болады имамдарымыз айтады сеттату умур яғни алты жағдайда біреудің кемшілігін жамандығын айтуға рұқсат етіледі дейді әл әууал біріншісі әттазаллум әттааллум яғни шағымдану ә, мысалы сіздің бауырыңыз сізге зұлымдық жасады қиянат жасады тағы да бір нәрселер жасады сіз соттың алдына барып шағымданасыз менің бауырым былай істеді немесе пәленшем былай істеді көршім былай істеді менің ақымды жеді немесе тағы да басқа да сондай оның ә, сізге қатысты болған сол мәселеңізге қатысты болған кемшілігін айтасыз ә... яғни бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның хадисі бар жалпы пайғамбарымыз саллаллаху а алам мысалы сізден біреу қарыз алды қарызды қайтаруға мүмкіндігі бар бірақ қайтармай жүр сіздің қарызыңызды қайтармайды бірақ қарасаңыз көлік мініп жатыр Қарыңыз қайтармайды бірақ қарасаңыз түркияға жазда барып демалып келіп жатыр қарызыңызды қайтармайды қарасаңыз үйінде ремонт кетіп жатыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи не деді қарызды қайтаруға мүмкіндігі бола тұра қайтармаған адамның ар намысы адал деді және оны жазалау адал болады деді ар адал деген не яғни сіз ө, бұл жерде зұлымдыққа ұшыраған адам ретінде жапа шеккен адам ретінде барып қазиға барып айта аласыз қазиға барып айта аласыз пәленше менен қарыз алды оңбаған адам екен қарызымды қайтармай бірақ мынандай мынандай да, нәрселерді істеп жүр деген секілді барып т яғни шағымдану үшін айтуға болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның тағы бір хадисі бар бағанағы ақысы бар адамның сөзі бар деген яғни оның сөйлеуге ақысы бар дейді ақыңызды ол жеп қойды ақыңыз кетіп қалды ондай кезде сөйлеуге рұқсат және одан кейін тағы екінші мәселе бұл жерде бағана пайғамбар хадисінде айтып жатыр ғой қарыз алып қайтаруға мүмкіндігі бола тұрма бола тұра қайтармай жүрген адамды ә, жамандауға болады қай жерде жамандауға болады екі жерде жамандауға болады біріншісі қазидің алдында соттың алдында барып шағымданасыз үстінен екіншісі бұл адамдарға ескерту жасайсыз ей ә, пәленшелі ей ә, адамдар пәленше мысалы базарда істейтін болсаңыз Ө, сол базарда істейтіндердің бірі сізден қарыз алды сөйтіп қайтармай қойды немесе кел бірге іс бастайық іс істейік деді да сөйтіп лақтырып кетті сондай бір алаяқ мошенник лақтырбай болып шықты ондай кезде сіз не істейсіз адамдарға ескертесіз ей жаман ә, арам екен алаяқ екен ә, мені осылай отырғызып кетті осылай осылай деп сендірді да де, бағанағы давай сен ақша сал мен үйтемін ана жерде андай бір тірлік болып тұр мына жерде мынандай болып ана жерде мынандай тендер болып тұр содан шығарып аламыз мынанша түсет, анау мынау деп мысалы сізді, сіздің басыңызды айналдырды сөйтті да сіз ақша шығардыңыз ол алды лақтырды сізді бұндай кезде барып біріншіден шағымдануға болады екіншіден адамдарды ескертуге болады ескертуге болады ә алаяқ екен абай болыңдар деп сіз бұл жерде оның кемшілігін айтып жатырсыз ба кемшілігін айтып жатырсыз бірақ не үшін айтып жатырсыз адамдарға насихат ретінде адамдарға насихат ретінде яғни жанашырлық танытып жатырсыз ескертіп жатырсыз тіпті бағанағы оның суретін көбейтіп барып типографияға барасыз да суретін көбейтесіз бағанағы абай болыңдар алаяқ деген секілді астына жазып қоясыз да сөйтіп аялдамаға тағы басқа жерлерге жабыстырып жүрсеңіз болады неге өйткені бұл жерде сіз зұлымдық шектіңіз ә, және ескертіп жатырсыз адамдарды менің халіме түсіп қалмаңдар деп жатырсыз солардың ұрынып қалуының алдын алып жатырсыз алла тағала құран алқаулі, мән ғулим. Ә, Золымдық шеккен адамнан басқаның ә, жария бір жаман сөз айтқанын жақсы көрмейді дейді бұл аяттың тәпсірінде ғұламаларымыз бірнеше пікір айтады бірі мысалы егер сіз зұлымдыққа ұшырасаңыз біреу сізді осылай ақыңызды жеп кететін болса біреу сіздің ақыңызды жеп кетсе лақтырып кетсе оның үстіне яғни оған қарсы дұға жасауға болады дейді оған қарсы дұға жасауға болады дейді және екінші бір ғұламалар яғни оны жамандауға болады дейді бұл яғни ә, бірінші жалпы біреуді ғайбаттауға рұқсат етілетін жағдай екінші жағдай біреуді күнәдан қайтаруға көмек ә, сұрау мағынасында көмек сұрау ниетінде мақсатында яғни менің ә, мысалы бағанағы сіздің күйеуіңіз ішеді егер әйел адам болса сіздің күйеуіңіз ішеді ә, енді оның ішетіндег күнә іс па күнә іс харам іс па харам іс ә, негізі біз ғайбат жайында айтқан кезде ғайбаттың не екендігін біреуді дінінде біреудің діндегі кемшілігін айтып жамандауға болмайды дедік яғни пәленше ішеді екен деп мысалы сізге еш қатысы жоқ адам біліп қалдыңыз арақ ішетіндігін адамдардың арасында ой пәленше арақ ішеді екен ой пәленше арақ ішеді екен деп айтып жүруіңізге болмайды бұл ғайбат болады ал бірақ мысалы күйеуі ішеді әйелі әйелінің күші жетпейді мен өзімде білем сондай адамдарды мысалы бір кісілер бар ағасынан қорқады тағы бір кісілер бар бағанағы қайын атасынан қорқады тағы бір бір кісілер бар мысалы енесінен қорқады тек сондай кезде әйелі не істейді әйелі барып айтады мынау <соқ> ішіпкелн ішейін деп жатыр немесе ішіп келді көмектесіңізші дейді сөйтіп анау үйіне келеді да оңбаған бар жат ұйықта дейді сөйтіп анау барып мысық болып ұйықтап қалады неге себебі ә, сол адамнан қорқады а егер ол кететін болса ол деген кәдімгі аю ол кәдімгі бағанағы арыстан ақырып үйдің бәрін берекесін кетіреді енді сол кезде барып жамандайсыз ғой жамандағанда бар кемшілігін айтасыз ғой анау ішіп алды жүріңізші көмектесіңізші деп яғни бір жамандықты тоқтатуда көмек сұрау ниетінде барып бауырыңыздың кемшілігін айтуға болады күйеуін әйелі айырмашылығы жоқ жалпы жалпы немесе мүлдем тоқтату үшін сен айт анаған мысалы барып ата анасына балаңыз бүйтіп жатыр сіздер тыңдайды мені тыңдамайды қанша айттым ескерттім деп сонымен ол әкесі шақырып алады балам қой дейді сонымен қояды немесе ұстазына барып деген секілді яғни жалпы осындай жақсы ниетпен жақсы ниетпен барып оның кемшілігін айтуға болады үшінші жағдай әлистифта әлистифта яғни пәтуа сұрау үшін пәтуа сұрау үшін барып біреудің кемшілігін айтуға болады яғни діндегі үкімін сұрау үшін барып молдаға бағанағы имамға шейхқа муфтиге барасыз да пәленше битті пәленше маған зұлымдық жасады немесе былай істеп жатыр осының үкімі қалай болады деп айтуға болады бірақ дейді бұндай жағдайда абзалы бір кісі бір кісіге былай істепті немесе бір кісі мынандай нәрсе істепті соның үкімі қалай болады деп нақты атын ай, а, атамастан түсін түстеместен жалпылама айтқан дұрыс деді абзал деді бірақ тағайындау мұбақты деді Мұбақты деген яғни рұқсат етілген нәрсе тағайындау деген яғни нақты көрсету міне мынау деп атап көрсетуге көрсету. рұқсат яғни мен ағам бүйтіп жатыр інім бүйтіп жатыр бауырым бүйтіп жатыр көршім бүйтіп жатыр деп Жа, нақты атап көрсетуге болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямға білесіздер абу суфиян рааунуң әйелі келіп өзінің күйеуінің үстінен шағымданған еді менің ә, күйеуім кішкене ә, сараң ә, деген секілді осындай бір кемшілігін айтып білдірместен одан ә, ә, ақша алсам болады ма қалтасынан яғни сұрасам бермейді қалтасында тұрған кезде барып бағанағы пачка тұратын болса соның арасынан суырсам болады ма деген секілді осындай сұрақ қояды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам өзіңе және балаңа жететінін ал деді бұл жерде пайғамбарымлм неге сен оны ғайбаттап жатсың деген жоқ неге өйткені бұл жерде ол истифта деді яғни пәтуа сұрап жатыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламнан сол кезде нақты атап көрсетті одан кейінб мұсылмандарды бір жаман ескерту үшін дейді жамандықтың алдын алып ескерту үшін дейді бұны біз бағана айтып кеттік яғни әлгі біре, біреу сізді лақтырып кетсе барып айтасыз адамдарға ескертесіз немесе мысалы ә, бір бауырыңыз намазхан бауырыңыз мешітке келді мешітке намаз оқуға келді жаңадан келіп жатқан намазхан екен байқадыңыз оны кішкене жат келіп миын аштып жатыр шақырып аласыз да айтасыз бауырым пәленше түгеншелерден ұзақ бол олардың жолы дұрыс емес мынандай мынандай деп бір жамандықтың алдын алу бұндай мақсатта біреудің кемшілігін айтуға болады бірақ бұл жерде де кемшілігі сол мәселеге қатысты кемшілігі яғни имамдарымыз бұны не дейді бағанағы бидғатшының бидағатын айтып ескерту деді сол бидғатына қатысты мәселені айтасыз оның ә, оның әйелі анандай әйелі орамалды емес немесе баласы бағанағы темекі шегеді деген секілді тақырыпқа мүлдем қатысы жоқ нәрсені айтпайсыз нақты сол е... не нәрсені айтып ескертпекшісіз не нәрседен оны сақтандырмақшысыз сол нәрсені айтасыз болды одан артығын айтуға болмайды өйткені негізінде біреудің кемшілігін айтуға болмайды белгілі бір жағдайларда қажеттілік туындаған кезде рұқсат етіледі ал бізде жалпы ереже бар әл хажатудейді Әл қажаты, Әл қаддару, қадыр иха, яғни ә, негізінде рұқсат етілмеген іс қажет жағдайда рұқсат етілді ма онда сол қажеттіктің көлемінде ғына рұқсат етіледі одан артығына рұқсат етілмейді одан артығына рұқсат жоқ а, мысалы оған тағы да бір мысал келтіретін болсақ Шошқан етін жеуге басқа нәрсе таба алмаған кезде рұқсат етіледі оны барлығымыз білеміз фи кітаптарында келеді ғұламаларымыз айтады енді бұл харам нәрсе қажеттілік үшін рұқсат етілді ма онда бұл жерде қажеттілік не аштан өліп қалмау үшін жүректі жалғау үшін ондай кезде жүректі жалғайтындай деңгейде жеуге болады яғни мысалы сіздің алдыңызда бағанағы шошқаның етінен жасалған үлкен колбаса тұр сіз мынанша жесеңіз бір үш кусок жесеңіз жүрегіңіз жалғанады болды үш кусок жейсіз оны тойып кекіргенше жемейсіз үш кусок жейсіз сонымен жүрегіңіз жалғанды сөйтіп ары қарай жүресіз жол жүресіз немесе бағана бір жерде отырыс күтесіз халал ә, тамақ табылса болды онда мынау харам болып қалады табылмаса тағы да жүрегіңізді жалғап алу үшін кішкене жейсіз сөйтіп ары қарай дейсіз. табылмай қалды ма тағы да осылай яғни жалпы бір ә, қажеттілік үшін харам нәрсе рұқсат етілсе онда сол ә, керекті мөлшерде ғана рұқсат етіледі ғайбат негізінде рұқсат емес бірақ қажеттілік туындап тұр ма сол қажеттіліктің деңгейінде артығын мына жақта есікті айқара ашып жібермейсіз ол бидіғатшы екен оны жамандаймын деп ой оның отбасы мынандай әкесі мынандай шешесі мынандай оның бағанағы сиыр жаман оның ешкісі жаман оның қойы жаман деп ары жамандап кетуге болмайды және одан кейінгі тағы да рұқсат етілетін жағдай О, мысалы куәлік беретін адам мысалы сотта біреу куәлік бермекші сіз оны танитын болсаңыз мынаның куәлігі өте ма өтпей ма десе сіз жоқ бұның куәлігі өтпейді өйткені ол пасық өйткені мынандай мынандай мысалы рұқсат бұндай жағдайда рұқсат етіледі сол секілді бағанағы имамдарымыз хадис кітаптарын жалпы мұхандис ғұламаларымыз хадисті сорттаған кезде хадисті сорттаған кезде адамдардың кемшілігі болса сол хадиске қатысты соны айтатын болған пәленше оңбаған пәленше жалғаншы пәленше мынандай деп оның кемшілігін айтатын болған негізінде ол ғайбат па яғни қажеттілік болмаған жағдайда ғайбат бірақ бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисін әлгі жалған пікірлерден ойдан шығарылған хадистерден тазарту үшін ол адамдардың кемшілігін ғұламаларымыз кітаптарында айтып кеткен бұны не дейдідеді Ө біреуді жарх жасау жарх деген жалпы жарақаттау біреудің кемшілігін айту оның хадисі қабыл болмайды оның риуаяты қабыл емес ә, риуаяты өтпейді өйткені ол мынандай адам пәленше ол мынандай адам сол үшін оның риуаяты қабыл етілмейді пәленше оның хадисін алмаймыз өйткені ол мынандай адам деген секілді осылай олардың кемшілігін айтатын болған бұл жерде қажеттілік туындап тұр ма рұқсат және дейді яғни бұл да жалпы әлгі ә, насихатқа кіреді негізі ескертуге кіреді мысалы сіз біреудің көршісіз. сізге бір кісі келді ә, мен сіздің көршіңіздің қызына құда түскім келіп жатыр менің құда түскім келіп жатыр баламма алып берсем деп жатырмын қызы қалай дұрыс па деген секілді сіз енді білесіз оның қызы мысалы түнгі сағат 12 екіде күнде бір бөтен жігіттермен келеді да ә, музыканы бақыртып қойып мысалы машинадан ә, минююбкада вечеринкадан қайтып үйіне келеді бағана бет сүйісіп үйіне кіріп кетеді дейік қазіргі заманда кездесіп жатқан нәрсе тағы да басқа сондай мысалы бағанағы ә, үйінде кальян шегіп отыратынын білесіз немесе достармен кальян шегетінін білесіз тағы да басқа да сондай бір яғни бір кемшіліктерін білесіз оның немесе ә, үйінде бажылдасып анасына сөз қайтарып әкесіне сөз қайтарып ұрыс сондай бір ұрысқақ екендігін білесіз немесе тағы да басқа да сондай яғни жалпы келін болуға жарамайтын бір сипаттарын білесіз сізден келіп сұрап жатса ондай кезде оған айтуға болады айтуға болғанда да имамдарымыз айтады негізінде бағанағы қажет емес келін болуға жарамайды деп айтсаң жеткілікті дейді қазіргі тілмен айтқанда не стоит дейсіз ғой егер жоқ мен оған не үшін не үшін деп жатса қанаға тұтпай жатса ондай кезде ескертуге болады деді ондай кезде ескертуге болады жоқ мынандай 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 деп енді оның өзі де сондай адам болатын болса ой өй жақсы ғой вечеринка барса жақсы ғой значит ол бағанағы көзі ашық қыз мынандай қыз деп егер өзі де кішкене діннен ұзақ адам болатын болса онда өзі білет онда оны кемшілік көрмейтін болса өкінішке орай сондайлар бар ғой бағанағы келіннің ашық жүргенін жақсы көреді келін өздері бағанағы вечеринка басқа жерге жіберіп түрлі еркектермен билеп жүреді өкінішке орай сондай отбасылар бар ғой келіні қайнатасы, енесі күйеуі барлығы бірге мысалы демалуға барады да келіні купальникпен атасының алдында жүреді өкінішке орай сондай бағанағы құндылық ешқандай құндылық қалмаған ар ұят деген ұғым яғни ә, бұзылған сондай отбасылар бар өкінішке орай ондай болатын болса енді өзі біледі мүмкін қабылдамайтын шығар ол е онда нормальной екен деп егер ол бағанағы орамал керісінше орамал тағып немесе мешітке барып демек ол бір сектаға қатысы бар қой деп кетіп қалатын кішкене бір басқаша отбасылар да болады яғни қанағат тұтпай жатса ондай кезде себебін айтуға болады себебін айтуға болады және одан кейін тағы бір жағдай бір адам мысалы өзінің бір бойындағы кемшілікпен танылған адамдардың арасында адамдардың арасында танылған мысалы пәленше пәленше деген кісі қайсы ол пәленше деген кісі и анау мысалы рыжий бар ғой бізде мысалы рыжий пәленше дейді соқыр пәленше дейді мысалы бағанағы черный мир дейміз ғой сол жақта бар сондай тағы да басқа да тіпті мұхадистердің арасында мысалы ақсақ немесе бір көзі көрмейтін деген секілді осындай ә, лақаптарымен танылғандар болған неге өйткені бұл жерде мәселе былай мысалы алла тағала адамға ат берді есім берді есім не үшін сол есіммен танылу үшін енді оның есімі танылуға жетпейді бұл жерде ол кезде әкесінің атын қосып айтасыз енді хадис әсіресе хадис саласында өзінің мен әкесінің аты бірдей адамдар көп мысалы мұхаммад ибн ахмад ахмадтың баласы мұхаммад ахмадтың баласы мұхаммад деген мысалы он адам бар ондай кезде енді оны он түрлі рудан болатын болса мысалы бағанағы қорайыштық пәленше немесе бағанағы адай немесе бағанағы қожа немесе қоңырат яғни сөйтіп соны қосып айтасыз енді қоңыраттың ішінде мысалы бағанағы ахметтің ұлы мұхаммед қоңырат дейтін мысалы қанша қоңырат бар ондай кезде оның ішіндегісін айтасыз немесе қожа немесе басқада яғни жалпы неге хадис саласында осындай нәрсе көп болған бір рудың ішінде бір ру оның ішіндегі бағанағы тармақтарынан бір тармақтың ішінде бір нәрсе адам бар яғни сіздің атыңыз ол жерде оны танытуға көмектеспей жатыр көмектеспей жатқан кезде онда мысалы бір нәрсемен танылған болса бір нәрсесімен ақсақтығымен танылған немесе басқасымен танылған сол сияқты мысалы ақсақ темір дейді негізі ғайбатта біз айтқанбыз біреудің кемшілігін айту жаратылысындағы кемшілігін айтудың өзі ғайбат болып табылады а, бірақ бұл жерде кемісту мақсатында емес Мен ақсақ темірде ешкім ақсақ деп алмайды ғой өйткені ол әлемдегі үлкен қолбасшылардың бірі патшалардың бірі тек қана адамдарған таныту үшін адамдарға таныту үшін яғни мақсат келемеждеу үшін оны кемсіту үшін емес таныту үшін ондай кезде рұқсат етіледі ғұламалар да бұл нәрсені істеген дейді адамдарға таныту үшін деді егер оны айтпай ақ танитын болса мысалы біреу оны әкесінің атымен әкесін таниды пәленшенің ұлы пәленшесі десеңіз ол таниды ал бірақ екінші бір адамдар бар оны тек қана сол кличкасымен таниды мысалы пәленше мынандай түгенше мынандай деген секілді осындай ондай кезде адамдарға кім екен деген білдіру үшін айтуға болады дейді және ең соңғысы дейді. оның өзі сол күнәсін адамдардың арасында әшкерелеп жүрген болса жариялап жүрген болса онда оны айтуға болады неге өйткені ол өзі жасырынып жүрген жоқ адамдар білмесін деп жүрген жоқ мысалы біреу жұрт арақ ішіп отырған видеосын инстаграмға қойды дейік немесе біреу бағана шешініп алып инстаграмға түсті біреу тағы да бір күнәсімен инстаграмға фейсбукқа тағы да басқа әлеуметтік желілерге өзінің видеосын суретін салды енді сіз келіп ана пәленше субханалла бүйтіп жүр екен десеңіз олыңыз ғайбат болмайды неге өйткені ол өзі сол нәрсені әшкерелеп жатыр жариялап жатыр өкінішке орай мысалы қазір шешініп бүкіл әлемге денесін көрсетіп жатқандар бар түрлі сондай қанымнау, ана мынау ана оңбаған Сонда сондай бір жаман клип түсіріпті деп біреуге айтсаңыз болыңыз ғайбат болмайды неге өйткені ол өзі сол клипті түсіріп адамдардың арасында таратып жатыр керісінше просмотр көбейген сайын қуанады ой просмотрым көбейді міне қараңдаршы деп яғни адамдардың оның күнәсін ә... білгенін қалайды сол үшін қуанады ондай кезде сіз айтсаңыз сол нәрсесімен сол нәрсесін айтсаңыз онда ғайбат болмайды бірақ сол нәрсені істеді екен деп басқа нәрсесін айтатын болсаңыз жасырын адамдардың білген қаламайтын нәрсесін айтатын болсаңыз бұл харам болып табылады имам хасан басыр, келетін сөз бар үш түрлі адамға ғайбат жүрмейді дейді біріншісі ә, бидғатшы екіншісі өзінің күнәсін әшкере жариялап жүрген адам дейді үшіншісі бағанағы ә, әділдік танытпаған әділ болмаған залым басшы деді бұлардың үшеуін біріктіріп тұрған нәрсе үшеуі де сол нәрсесін көрсетеді деді яғни мысалы бағанағы сіз біреудің қол астында жұмыс істейсіз сіздің басшыңыз бәрі жұмысшылардың бәрінің ақысын жейді бәріне зұлымдық жасайды демек ол сол нәрсені өзі әшкерелеп жатыр яғни мен сондаймын деп жатыр оны сізде біле, сіз де білесіз анау басшы да біледі мынау қол астындағы қызметкер де біледі анау да біледі мынау да біледі барлығы білет. яғни ол өзі соны әшкере етіп жатқан нәрсе ана әлгі бидғатшы да тура сондай өйткені ол адамдарды ол бидғатын айтып жүр адамдардың арасында бидғатын таратып жүр және үшіншісі бағанағы күнәһар күнәсін жариялап жүрген адам үшеуін де біріктіріп біріктіріп тұрған нәрсені екеу үшеуіне де ортақ дүние үшеуі де өзінің ісін жариялап жатыр ал енді соңғы мәселе бұл каффаратул ғиба ғайбаттың каффараты сіз біреуді ғайбаттап қойдыңыз ондай кезде не істейсіз ең бірінші нәрсеөкінуіңіз керек тәубе етуіңіз керек істеген ісіңізге қынжылып қиналып өкінуіңіз керек не үшін не үшін яғни бұл жерде жалпы сіз біреуді ғайбаттаған кезде алланың ақысы бар және пенденің ақысы бар алланың ақысы және пенденің ақысы бар сіз алланың ақысына кіріп жатысыз алланың тыйым салған ісін істеген кезде алланың ақысына кіріп жатысыз енді ол үшін тәубе етуіңіз керек құдайдан кешірім сұрауыңыз керек истиғфар айтуыңыз керек екіншісі екінші істейтін нәрсеңіз бұл сіз ғайбаттаған адамның ақысына кірдіңіз оның алдынан өтіп ақыңызды адалдауыңыз керек ақыңызды адалдауыңыз керек яғни сіз ғайбат айтқан кезде алланың ақысына кіріп жатсыз өйткені алла тағала ғайбатқа тыйым салған харам еткен сіз алланың ақысына кірдіңіз бірінші алла тағаланың алдында тәубе етіп өкініп кешірім сұрауыңыз керек енді екінші пенденің ақысына кіріп жатырсыз өйткені ғайбат сізбен алланың арасындағы күнә емес тек қана ол бұл жерде пенденің ақысы бар пенденің ақысы бар ма онда оның алдынан өтуіңіз керек ақыңызды адалдауыңыз керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям имам бұхари муслимде жеткізген хадисте айтады кімде кім өзінің бауырын ә, бауырына зұлымдық жасап қойған болса дейді яғни ақысына кіріп кеткен болса кімде кім өзінің бауырының ақысын жеп қойған болсау оның ар намысына қатысты немесе дүниесіне қатысты барып ақысын адалдасын деді яғни ақысын жеп қойсаңыз ақшасын жеп жеп қойдыңыз ба ұрлап алдыңыз ба барып бересіз бағанағы оның ақысын жеп қойдыңыз қайтарасыз немесе арнамысына намысына қатысты ғайбаттап қойдыңыз ондай кезде барып алдынан өтесіз да мен сені осындай жерде ғайбаттап қойып едім сен жайында мынандай нәрсе айтып қойып едім кешірші алла разылығы үшін сенің ақыңа кіріп кеттім деп барып алдынан өтесіз пайғамбарымыз саллаллаху алейхислам айтып жатыр ақысын адалдасын дейдідинар дирхам. дирхам болмайтын күн келмей тұрып барып алдынан өтсін дейді сондай күн келеді ол кезде ақша болмайды яғни біреудің ақысын жеп қойдыңыз бұл дүниеде мысалы біреудің айлығын бермей қойдыңыз ба барып айлығын берсеңіз қайтадан үстінен тағы да қосып бағанағы не дейді за моральный ущерб за материальный ущерб деген сияқты қосып, қосып берсеңіз ол разы болады ал бірақ ертең алла тағаланың алдына барған кезде сіз ақшамен алдынан оның ақысын адал өзіңіз ақыңызды адалдай аласыз ба ақша беріп жоқ істей алмайсыз ондай кезде не істейсіз сондай күн келеді дейді ол кезде динар болмайды дирхам болмайды сауабынан алынады дейді сондай күн келмей тұрып ақыңды ды алдап Егер дейдіегер ешқандай сауабы болмаса тек қана күнәмен барған болса онда ақысын жеп қойған адамның күнәсін алла тағала алады да мынау ақысын жеген адамның мойнына жүктейді яғни мынаның күнәсі алынып мынаған беріледі сөйтіп қанша ақысын жеген болса сонша ә, күнәсін алады сондай күн келмей тұрып ақысын адалдап алсын деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып жатыр ал енді мысалы ін біреудің ақысын жеп қойдыңыз ақшасын бірақ білмейсіз ол кім екендігін мысалы тараздан жедіңіз болмашы ә, бағанағы көп ақша емес ол барып қанша адамның ақсын жедіңіз білмейсіз ол адамдарды ондай кезде не істейсіз ондай кезде сол адамның атынан ә, садақа етіп садақа ниетімен ақша бересіз сол адамдар үшін алла тағаладан кешірім сұрайсыз сол адамдар үшін дұға жасайсыз және енді ә, ақша мәселесінде енді ол түсінікті алдынан өтіп ақшасын берсеңіз ол разы болады ә, рахмет алла разы болсын дейді ал бірақ ғайбаттаған кезде адамдар оны түсінбей қалады ғой араңыз бұзылып кетеді одан бетер ой мен сен нормально бауырым ба деп жүрсем өтсе, мен сен оказывается мені артымнан жамандап жүр екенсің дейді оңбаған екенсің көргенім сен болсын деген секілді осындай нәрсені айтады яғни араңыз бұзылып кету қаупі бар ондай кезде не істейсіз имамдарымыз айтады ондай кезде сыртынан дұға жасайсыз дейді яғни алдынан өтіп аанағы мені кешер деп айту міндет болмайды ондай кезде өйткені араңыз бұзылып кетуі мүмкін әсіресе мысалы достарың арасында бауырлардың ағайын туысқандардың арасында ондай кезде ә, алла тағаланың алдында өкініп кешірім сұрайсыз да ә, жайнамазда отырып сол бауырыңыз үшін дұға жасайсыз иә алла мен сол бауырымның ақысына кіріп кеттім соның күнәсін кешірші жолын ашшы ісін өзің оңдашы деген секілді осындай барлық дұғаларыңызды айтып ә, оны не істейсіз ол үшін дұға жасайсыз және сондай ақ оның жақсылықтарын білсеңіз сол жақсылықтарын айтып адамдардың арасында мақтайсыз тек қана дұға жасап қоймайсыз оны қалай жамандадыңыз тура солай мақтайсыз негізі ана бауырым жақсы машалла осындай бір жақсы жағы бар жақсы қасиеттері бар деп керісінше оның жақсылықтарын айтасыз осылай істейтін болсаңыз иншалла оның ақысын өтеген болып табыласыз имам хасан бір күні отырған кезде бір кісі келіп айтады пәленше сені ғайбаттап жатыр деді. сонда имам әл хасан рахма бір уыс құрманы алып беріп жібереді беріп жібермейді кешіресіздер өзі барады да әлгі адамға береді мә мынау саған сыйлық деп не үшін сыйлық десе айтады сен маған сауаптарыңды беріп жатсың ғой енді мен сен сауаптарыңды беріп жатсаң менде сені құр қалдырмайын дедім мә саған сол берген сауаптарың үшін ә, кешір мен саған бұдан да артық етіп бере алмаймын өйткені сен бұдан да ә, қымбатырақ болған нәрсе маған беріп жатсың деп айтқан өйткені ә, құрма деген не тұрады ол құрма деген не тұр, сауап деген ше сауап деген ол ертең қияметте ә, сіз алла тағаланың алдында тұрған кезіңізде яғни ә, мына жерде оң жағы мына жерде сол жағы оң жағы басып кетсе ә, сіз бақытты құлдардансыз жәннатқа кіресіз сол жағы басып кететін болса Ө, тозаққа құлайсыз құдай сақтасын сондай Со, жерде ә, керек болатын нәрсе не сауап амал керек болады енді әлгі ғайбаттап жатқан адам сауабын беріп жатыр имам хасансол үшін де ә, енді сенің сыйлығың өте құнды сыйлық маған беріп жатқаның мен ондай саған сыйлық бере алмаймын ең болмағанда міні мынаны алшы деп барып құрма берген әлгі кісі яғни көріп сол жерде тәубесіне келген сол үшін де яғни жалпы егер сізде бір бауырыңызды ғайбаттап қойған болсаңыз онда егер түсінетін бауыр болса ә, түсінетін туысқаныңыз болса ең бірінші кезекте оның алдынан өтуіңіз керек бірінші алла тағаланың алдында өкініп тәубе етесіз кейін бауырыңыздың алдынан өтесіз егер түсінбейтін болса араңыз бұзылатын болса онда сыртынан дұға жасайсыз және оны кезінде жамандағандай керісінше мақтайсыз адамдардың арасында сол кезде иншалла алла тағала әлгі бауырыңыздың ақсын кешіреді ертең қияметте иншалла ол үшін сұралмайсыз алла тағала бәрімізді тілдің ғайбатынан көңілдің жүректің ғайбатынан сақтасын және бұл дүниеде ғайбаттап адамдардың ақысына кіріп ертең сауабын адамдарға таратып беретін бақытсыздардан етпесін алла субхана тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін